Дәріс 1. Кіріспе. Пән мақсаты мен міндеті. Академиялық жазу және мәтін. Дәріс жоспары. 1. Академиялық жазылым пәнінің мақсаты мен міндеттері. 2. Тілдік қатынастың түрлері. Оқылым, жазылым, айтылым, тыңдалым, тілдесім. 3. Ғылыми бағытта жазылатын жұмыстардың ерекшелігі. 4. Академиялық мәтіннің түрлері және олардың құрылымы. Академиялық жазылым дегеніміз зерттеушінің ғылыми мәтіндерді оқуына, түсінуіне және жазуына мүмкіндік беретін тілдік құзыреттілігі. 2. Академиялық жазылым дегеніміз эссе, курстық жұмыс, диплом жұмысы, магистрлық және докторлық диссертациялар, ғылыми мақалалар мен монографиялар сияқты ғылыми мәтін жазудың әдіснамасы. 3. Академиялық жазылым дегеніміз жеке ойлары мен идеяларын білдірудің және оны негіздей білудің, әрі оларды мақсатты аудиторияға жеткізе білу дағдысы. 4. Академиялық жазылым дегеніміз ғылыми мәтіндер жазу, олардың жазу тілі мен стилін таңдап қолдана білу дағдысы. Академиялық жазылым дегеніміз арнайы мамандықтарға байланысты студенттердің оқуға міндетті немесе таңдап алған пәндері бойынша белгілі бір тақырып төңірегінде түсініктер мен пікір таластар баяндалған әдебиеттерді оқып, оған талдау жасауы және оларды қолдану арқылы жазбаша түрде өз пікірін білдіруі. Бұл жазба жұмысы студенттерді өз бетінше зерттеу жұмыстарын жүргізуге, жобалық жазба жұмыстарын жазуға машықтандырады. Академиялық жазылым кезіндегі стиль түрлері: ауызекі, публицистикалық, әдеби, ғылыми, ресми. Ғылыми стильдің өзі үш түрге бөлінеді: таза ғылыми стиль, ғылыми оқулық стилі, ғылыми көпшілік стилі. Академиялық жазылым мақсаты – ғылыми тұрғыда жазылым әрекетіне дағдыландыру. Демек, ғылыми мақала, зерттеу жұмыстарын және тағы басқа ғылыми бағытта жазылатын еңбектерді жазуға үйретеді. Академиялық жазылымды терең меңгеруге қажетті негізгі дағдылар мыналар. 1. Зерттеу жүргізу дағдысы. Студенттің ізденуге қабілеттілігі, белгілі ғылыми дерек көздерін тауып оқи білуі. 2. Конспектілеу дағдылары. Бұл дегеніміз тұтас мәтінді көшіре салмай, басты ақпаратты бөліп алып көшіре білуі. 3. Өз-өзіне бақылау жасау. Бұл дегеніміз мақала жазуға және оны редакциялауға қажетті уақытты тиімді бөле білу қабілеті. 4. Болашақ мәтіннің жоспарын құрып, алғашқы нұсқасын жазуы. 4. Аяқталған мәтінге редакторлық түзетулер жасай алуы. Академиялық жазылымның ерекшелігі. Ақпаратты беруде лексикалық бірліктердің орынды қолданылуы. 2. Жүйелілігі. 3. Тақырыптың тұтастығы. 4. Арнайы етістік шақтарын қолдану. 5. Ғылыми стиль талаптарын сақтау. Академиялық жазылымның негізгі талаптары.
Бірінші зерттеу тақырыбы. Екінші плагиат ережесін сақтау. Үшінші ғылыми мәліметтерді қолдану. Төртінші кіріспе, негізгі бөлім және қорытынды бөлімдерінің болуы. Бесінші түйіндеменің болуы. Алтыншы академиялық мәтін тілі, ондағы тілдік бірліктерді қолданудың жолдарының сақталуы. Алтыншы академиялық мәтінге қажетті элементтердің титул парағы, мазмұны, мазмұндық бөлігі, әдебиет тізімінің болуы. Академиялық жазылым пәнінің оқу арқылы студенттер мыналарды меңгереді. Зерттеу жүргізу негіздерін өз бетінше ғылыми еңбектерді оқу, талдау. Екіншіден, конспекті жасау ережелерін. Бұл дегеніміз тұтас мәтінді көшіру орнына қажетті ақпаратты жазып алу. Үшіншіден, өзін өзі басқаруды. Бұл дегеніміз мақалаларды оқу мен жазу үшін өз уақытын тиімді пайдалану мен жоспарлау. Төртіншіден, жазба жұмысының жоспарын алдын ала жаза білу. Бесіншіден, соңғы мәтін нұсқасын тексеру мен түзету болып табылады. Ғылыми тұрғыда жазылған жұмыстардың құрылым үлгісі төмендегідей болуы керек. Бірінші титул беті, екінші мазмұн беті, үшінші кестелер тізімі міндетті емес, алғыс міндетті емес, бесінші түйіндеме, алтыншы кіріспе, жетінші әдебиеттерге шолу, сегізінші зерттеу әдісі, тоғызыншы нәтижелер, талдау, оныншы қорытынды, он бірінші ұсыныстар, бұл да міндетті емес, 12-ші алдағы зерттеулер, 13-ші қолданылған әдебиеттер, 14-ші қосымшалар. Бұлардың барлығы ғылыми тұрғыда жазылған жұмыстардың құрылымы болып табылады. Бекіту сұрақтары. Бірінші, академиялық жазылым дегеніміз не? Екінші, академиялық жазылым мақсаты. Үшінші, академиялық жазылым ерекшелігі неде? Төртінші, академиялық жазылым және академиялық жазу айырмашылығы қандай? Бесінші, академиялық мәтін дегеніміз қандай мәтін? Қолданылған әдебиеттер тізімі төмендегідей: Квитцене – академическое письмо, Кувшинское – академическое письмо, Қантарбай Жусупова – ғылыми-педагогикалық зерттеу әдістемесі, Оспанов – академиялық жазылым,